Хабарымызды жалғастырамыз. 19 қазан Қазақстанда құтқарушылардың кәсіби мерекесі тойланады. Осыған орай біз қызметі өмірлеріне қауіп төндіретін, ерлікке толы ерекше жандар жайлы айтамыз. Кейіпкерлеріміз жергілікті судан құтқару станциясында жұмыс істейтін павлодарлық ерлі-зайыптылар. Экранға зер салайық. Қуанышты да, қайғыны да бірге көру. Бұл сөз дәл осы жобайларға арналып айтылғандай. Анастасия мен Данил адамдардың өмірінде бірге жүріп құтқарады. Нагрузка на спасателей большая, муж. Құтқарушының жұмысы тәуекелдерге толы, бірақ қадірлі мамандық. Әсіресе жазда жұмыс ауырлайды. Күйеуім іссапарларда жиі болады. Жазда тіпті сирек көрсеміз. Анастасия Морозова мен Данил Соловей бір-бірін мектеп кезінен біледі. Қарым-қатынастары студенттік жылдары да жалғасты. Осы уақытқа дейін бір елі ажырап көрген жоқ. Отбасы құрғандарына 10 жыл толып қойды. Данил жұмысқа тұрған соң Анастасия да осында келді. Осылайша олар бақытты жобайлар ғана емес, кәсіби әріптестер атанды. Есть нюанс, мы в разных сменах. Поэтому, в принципе, это мы на работе не пересекаемся. Біз әртүрлі ауысымдамыз. Жұмыста бір-бірімізді көп көре бермейміз. Үйде қарапайым тұрмыспен айналсамыз. Бала тәрбиелейміз. Жобайлар құтқарушы болудың оңай емес екендігін айтады. Ол үшін адамдарға деген ізгі ниет қажет. Жалпы құтқарушылар тек қана судан құтқармайды. Олар өмірдің кез келген сәтінде жаныңыздан табылуға дайын. Павлодар облысының жедел құтқару жасағының құрамында 96 қызметкер бар. Пәтерлерде кәмелетке жасқа толмаған балалар, мысалы ата-анасы магазинге шығып кетеді, немесе қоқыс соға шығып кеткен кезде кәмелетке жасқа толмаған балалар ойнап жүріп есікті ішінен жауып алады. Сол кезде ата-аналар аша алмай қалады. Сондай болады, оқиғалар ашамыз. Одан кейін жол апатына шығамыз, қақтығыс болып қалғанда. Көктем кезінде су тасқынына шығамыз, құтқару жұмыстарын жүргіземіз. Қыста болса, боранда жол кептелісі болып қалған кезде, көліктер жолда қалып қойғанда сонда шығамыз. Жаз маусымы келсе, ол шомылу кезеңі, суда құтқарамыз. Әрбір адам өміріне қауіп төнген кезде 112-ге хабарлама келіп түсті, міндетті түрде шығамыз біз. Қай кезде қандай жағдай болатындығын ешкім білмейді. Сондықтан құтқарушылар әркез өздерін кез келген жағдайға дайын ұстайды. Адам өміріне араша түсу ісі салғырттықты кешірмейді, сылтауды қабылдамайды. Жанасыл серік бұл Анастасия Ершімедет Кәрім, ерді сақ барады.